Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін Түркістан облысы Харасван деген елді мекенге жол тартып келе жатырмыз. Бұл ауылда Шолпан деген әже тұрады. Жасы 85-те. 12 ұл қыз тәрбиелеп, 40 немере, 30 шөбере көріп отырған асыл әже. Шолпан әжеміз ошағының отын сөндірумен отырған Шылмырза әулетімен бірге танысайық. Арнамыздан алыстамаңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Уалейкум ассалам. Қайсыз? Қалай аман есен бе? Шүкір Аллаға, жақсы сөздеріңіз. Аман есен. Ассаламу алейкум. Аман сафа, қалай жағдайыңыз? Сәлем, сәлем, айналайын. Жақсы жағдай. Қалай ауыл елдеріңіз аман есен. Шүкір Аллаға, жақсы. Бізді күтіп отырған сияқтысыздар ғой. Сіздерді күтіп отырмыз. Енді бүгін Құдай қаласа рұқсат етсеңіздер, асыларына телеарнасы берекелі шаңырақ бағдарламасы қонақта болады үйлеріңізде. Алхамдулилла, Аллаға рұқсат. Қуанып отырмыз сіздердің бағдарламаларыңызға. Рахмет келгендеріңізге. Бәрекелді. Бұл Қараспан деген ауыл қай ауданға қарайды? Түркістан облысы Ордабасы ауданы Қараспан ауылы деген ауыл болады. Немен айналысады ауыл? Ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығымен айналысамыз. Көбінесе мал шаруашылығы. Жеке кәсіпкер бәрі. Құдайға шүкір. Бәрекелді. Кеп қалдық енді ауылдарыңызға, Құдай қаласа. Иә. Шайды отырып әңгіме жүргіземіз. Апамыз да болады. Апаммен әңгімелесейік. Жүріңіз, апа. Ал, апа, тұз дәм нәсіп болып, шаңырағыңыздан табылдық. Осы арыстың аумағына келіп, қандай бір берекелі шаңырақ бар дегеніңізде, жұрттың бәрі сіздің шаңырағыңыз сілтеді. Есіміңіз Шолпан болып, жан-жағыңызға жарығыңыз шашыраған әдемі әулет екенсіздер, Алла разы болсын. Өзіңіз қалайсыз қазір? Бақуаттысыз ба? Өзім жақсы, бақуаттымын. Балаларымның арқасында. Осылардың арқасында жүріп жатырмын. Аллаға шүкір. Құдайға шүкір. Құдайға мың да бір шүкіршілік етемін. Осы бала шағаларым аман болсын деймін. Осы Шылмырза әулетіне қай уақытта келдіңіз? 56 жылы. 56. 56 ноябрьде түскем, 7 ноябрь күні. Ол бала жаңа қожайынымыз оқуды бітіріп, әуірімнен тықты бітіріп, ауылымызға келіп жүргенде сонда. Мен 8-ді бітірген едім. 8-ді бітіре салып тұрмысқа шықтыңыз. 8-ді бітіріп енді оқуға түсем де документ туралап Түркістанға баратын болып, қазақ әдебиетіне түсетін болып жүргенім деп өзім оқытам деді. Мақұл деп соманы көндік, бірақ жаңа енеміз жібермеді, оқымайды деді. Соманы қош дедім, кемпіріне айтты сол боламын енеміз. Өзіңіз істей беріңіз деп. Ол кезде енелердің сөзі келін үшін заң еді ғой. Сөйтіп сол отырдық қой, сол үйде әйтеуір оның күйін әйтеуір ұл тудық, қыз тудық, Құдайдың берген, жүре бердік, жұмыс істеткен жоқ маған. Бірақ жаңа қызметкер болған екен, арыста да көшіп, райкомда да істеді, 4 жыл аяқта да отырдық, әйтеуір қызмет болып, әр жерде әйтеуір сілтеген жерде барып жүре бердік қой, еріп. Оның күйін Ермоловқа көшіп келдік, Ермоловқа да бір 4-5 жыл отырды, құлағының ауырынан болып. Одан басы өшерге түскенем, ақырында өшерге айландырып кеп, өшерге алып келдім. 74-ші өшерге көшіп кеттік, өзім өшерге түскен бұрын деп. Өшерде отырдық, өшерде қожайынымыз. Әділ қадыр болып істеді, әйтеу Рабашкон болып істеді, Оправлаш болып істеді, сөйтіп жүріп әйтеу бағыз. Денсаулығы жақсы болмады, содан ауырып. 91-де кеттім, 91-де қыста қайтыс болдым. Соны көрсе өзіміз бұлардың бәрін мына үйлендіріп қойғанбыз, мынанда ана жаңа ана бала да үйленген тұғын, одан басқалар үйленбеген еді әйтеуір. Сол мынаның барлығы ауырмалық өзіме қалды. Сөйтіп жүріп әйтеуір қыздар кетті шетінен тұрмысқа, балдар үйлендірдік әйтеуір сөйтіп жүріп теңеліп кеттік. Содан әйтеуір 74-ші жылы мен де қарап отырмадым, жұмысқа кіргім келді, қармаққа жармақ қосын деп үйдің қасында ферма бөліп сөйерге. Енді сауыншыға жарамайтын шығармын, бұзау оғып жарайтын шығармын деп, бұзау
Біз ау бақтым. Жұрт 40 біз аудан береді, мен енді ақшасы көп болады деп 90 біз ау бақтым. Мәссе. 7000, 6000, 4000 кіреске төлейді. Жақсы қарадым деп жаңағы. Бәрекелді. Сөйтіп айлық ап жүрдік, сонымен шалман ақылдасы бай. Ақша көріп қалды, үй салайық дедім. Өкіметтің үйінде қашан отырамыз, өзіпті өзіміздің пенет қып салған үйімізден шығақ. Иә. Деп осы тамды салуға кірістік. Тамды салдық. Бәрекелді. Ойбай, передовой, не бол, рабочий, передовой болды, бұзаушы болды деп, ауыл советіне депутаттық қойдым мен. Депутат болдыңыз ба? Иә, бастықтар. Сөйтіп депутат болып та жүрдім, содан айтып тамды салдық арасында. Сөйтіп жүргенде қожайын ауырды. Ауырды да енді мен пенсияға шығуыма. Бір жыл қалғанда ауырып қалды, мен содан шыға алмай қалдым. Менің орнына балдар бағып жүрді, мен бірақ балдар менің ойымдағыдай баға алмады, привес қоса алмады, айлық аз болып қалды. Сөйтіп азғантай пенсиямнан шықтым, бірақ шал қайтыс болып кетті, соңынан мен ешқайда шығамай отырып қалдым, балдарыма қарап сол үйде отырып тірлігім сол. Енді сізге де оңай болған жоқ қой, үйде 12 баланы сыртта 90 бұзауды бағу деген. Сөйтіп әйтеуір Құдайдың мұрасына шүкір, әйтеуір қыздар қияға, ұлдар ұяға өзімен өзі кетіліп, өзімен өзі әйтеуір өздері табысты, өздерін күнін көріп, бала шағаларын асырап, бұда ұзатып қыздарын келін алып әйтеуір. Жаңаны баламыз әйтеуір келін алды. Жаман емес, семьяларымыз әйтеуір ұрпақтарым өсіп жатыр жақсы. Оған да ырзамын, Құдайдың мұрасына шүкір. Қазір енді 12 баланың қанша ұлы бар? 12 баланың қазір 5 бала, 5 қыз. Бес қызым бар, бес балам бар. Аллаға шүкір. Құдайға шүкір, ода менікі емес, Құдайдікі, Алла өзі әйтеуір өмірін ұзақ қылсын, бейшараларын жаманшылық көрмесін деп тілеулесіп отырамыз. Кейде мынау 40 немере 30 шөбереңіз жан жаққа алып кететін шығар сізді. Кете беремін, өзім жүре алмаймын, машина болып кете беремін. Қасында отырып, талай жерге құдалыққа да барамын, көркегейді. Алып кетіп, сөйтіп жүріп жатырмын. Құдайдың мұрасына шүкір, осылардың барына шүкір деп әйтеуір. Иә. Құдайдың мұрасына мың да бір шүкір деп әйтеуір. Сөйтіп жүріп жатырмын шырағым. Аллаға шүкір. Құдайдың берген несі шығар маған. Сәл жаңағы менің денсаулығым сол дәбілене. Ұзап шыға алмай қорқып қаламын да, құлап қалам ба, тағы инсульт алып қалам ба деп әйтеуір сөйтіп. Нәрсені ішіп өзімді өзім жаңағы неғыпсызым. Ішіне күшті ауқат ішуге де қорқамын, дәбілене көтеріп көрдім. Жеңіл желпі. Апай енді жай естуіміз бойынша ұл қызыңыздың бәрі иманды, намазда, оразасын үзбейтін, жақсы бір шаңырақ деді. Осы ұл қыздарды осындай дәрежеге қалай жеткіздіңіз? Мүмкін өзіңізді ерте бастап? Мен өзімді ерте оқыдым намазды. Бәрекелді. Ертерек шал кетті дегенше шалбарды оқыдым. Ол кісі қайсы, мына бала да оқып кетті. Бұдан жақсы болды маған, әжептеуір сабақ болды балдарға да әйтеуір. Бұның балдарының бәрі намаз оқиды, ораза тұтады. Аллаға шүкір. Біздің әне бір қызда әйтеуір ораза тұтады, әне бір балдар кішкентай сүйрелеп отырған мешітке барады балдарында. Жаман емес. Сөйтіп күн өтіп жатыр. Пенсиям бар әйтеуір 75 мың, соларға кетіп. Келін мұғалімді оқытып, келінді оқытып, мұғалім қылып алдым. Айлығын сіз келін тәрбиелеп, келін талай шәкірт тәрбиелеп жатырмын. Келіндеріме біреуіне қатып сөйлемеймін ғой, мен өз қызымдай барлығы. Осонысы тұрыс деп отыра беремін. Жақсы болады келіп. Мынау енді менің келіншегім өзім аяғымды алып қалды ғой. Иә, бұл бақсы жақсы маған. Өзім арысына жындай болып қалғам, сырласып әйтеуір. Үлкен балаңыз ғой, ә? Үлкен балам келіншегім жаңа осы жерде келінім. Жақсы өзімнің аяғымды алып қалған екен, өзімнен сырласым, әйтеуір бір жақ баратын апа деп жүгіріп барады. Апа не қылып жатсың дейді, соған барамын мен. Аллаға шүкір. Қолымдағы келінімді жаман емес, бүйтіп айтқанымды қылып отыр, көрімді жуады, уақыт төсегім дайын. Әйтеуір бала шағам аман болсын, намаз оқыған сайын осыларын тілеуін тілеймін. Құдай әйтеуір жаманшылық көрсетпесін маған, осыларын алдында кетейін. Сол тілегім менің сол жағым. Алланың тарапында үш дұға қайтарылмайды дейді ғой, біреуі сол ата-ананың ұл қызына деген тілек екен. Алла тілек дұғаларыңызбен осындай дәрежеге жетіп жатқан шығар бақыт ағаларымыз. Иә, айналайын. Енді апа, біз әр шаңырақтың берекесі неде екенін, сол берекенің бақыттың кілтін іздеп жүрген жігіттеріміз ғой енді. Осы шаңырақтың берекелі болуы не себепті деп ойлайсыз? Сол барлық жерде сол иманның берекесі деймін де. Иманның берекесі, адалдықтың берекесі. Тазалықтың берекесі. Арам суды көп араластырмау керек, араластырмау керек. Араласқан жерде кегейде енді құдалықпен отырып қалам, шеттеп қалам, бір түрлі болып қалам.
Тек қана мынандай таза дастарханды болса болды. Ұрпағыңыз айтады, кейде өзімен өзі отырып, Құран кәрімді ашып отқан бір ұнайды дейді анамыздың. Оныңыз үлкен тәрбие ғой, сіздің беріп жатқан. Алла разы болсын сізге, апа. Бақтаға, қазір қайырымдылықтың, елге жәрдемнің, мұқтаждарға көмектің барлығы осы мешіттің айналасына шығып жатыр. Мешіттің жамағатына Алла разы болсын. Жан жақтан жамағаттар бас көтеріп, неше түрлі тірліктер жасап жатыр ғой. Сіздердің ауылдарыңызда не жаңалық болып жатыр? Жамағатымыз өте аз тұғын. Қазір әлхамдулилла жамағатымыз көп. Шіре асып тасып болса да, ораза бітпей, иманымыз тағы бір кісі бар, қауыл көкеміз. Сол үшеуміз жиналып, ауылдан жетім жесірлер көп қой. Соларға таратамыз ораза біткенше. Бір көп адамдар көп болды, бір 18 адамдар болды. Жесір, балашағалар қап кеткен көп. Сондайларға мемлекетті қазір Құдайға шүкір пенсия шығарып оларға да беріп жатыр ғой. Жәрдем жасап жатыр. Жәрдем жасап жатыр. Біздің ауылда бұрын проблемалар көп болушы еді. Қазір проблемаларымызды шешіп жатыр. Иманның арқасында. Иманның арқасында тәрбие айтатын бізде. Проблема болмау үшін дінге шақырамыз. Жалпылай емес, қазақи қылып айтып. Кейде осы бір адам ештеңе өзгертпейді деп жатады, бірақ енді сіздердің істеріңізге Алла разы болсын. Бірақ енді сіздер де тәрбиені даладан емес, анадан алдыңыздар ғой. Біздің әжемізді көріп қатты қуанып отырмыз. Мүмкін сіз де иманға осы апамызды көріп келген шығарсыз. Тәрбиесі қалай болды апалардың? Алхамдулилла. Ана деген бұлақ дейді, әке асқар тау дейді. Үшін Алла тағалам айтады ғой, әкемнің шешенің көңілін қалдырмаңдар дейді та. Ол көңілді қалдырса, мен көңілімді қалдырғандай дейді та. Шын дінге келіп біліп жатырмыз, бірақ бұл кісілердің тәрбиесінің арқасында үлкенге құрмет, кішіге ізет деген тәрбиелерді көрдік. Әкеміз азаннан кешке дейін совхоз, колхозда жұмыс істесе де түнде көріп тексеріп, аяқтарын жуып жатты ма деп аяғымды жуғызатын. Тазалыққа мән берді. Тазалық иманның жартысы дейді ғой. Иә. Одан кейін бала кезде бір кісі Көлтаған деген жерде тұрдық. Баламыз ғой, біреудің алмасын барып алсақ, ұстап апарып, егелерін айтатынбыз, сіздің алмаңыз ұрлады, сотқа бер дейтін әкеміз. Сотқа бер дей ма? Сотқа бер дейді. Соның өзі тәрбие де бізге. Жатқан нәрсені алма дейді, ол егесі бар дейтін әкеміз. Сонда әкеміз қандай үлкен болса да, үлкен кішіге қарамайды, сіз де сөйлейтін да. Осы уақытта енді ер ана ағайындарымыз бар, бауырларымыз олар да. Иә. Әйелдерге шейін айтады, сіздің әкеңіз қандай, сіз оған тартпайтын едіңіз, енді тартып келесіз дейді да. Өйткені дінге келіп, енді әкеге қарап ұл өсер деп деген айтып алған ғой. Анаға қарап қыз өсер дейді. Өйткені бұл екісінің де тәрбиесі бала шаға үшін, біз үшін да. 12 бала құрсақ көтеріп, соны бағып қағудың өзі еңбек қой. Алланың аманаты ғой. Жәннат аяқтың, ананың аяғының астында дейді. Өйткені кім анасын сыйласа, анасын құрмет қылса, Алла тағалам оған жәннат өте жеңіл қылады дейді да. Ана ұзақ жердегі затты алған оңай ма, аяқтың астындағы бүйтіп алған оңай ма дейді да. Мен келсең аяқтың асты жақын емес, сондай болады дейді да. Құрмет та. Енді діннің бір кереметі бұл Алланың үкімдері, Алланың заңдары ғой бәрі. Дін бар жерде тәртіп бар да. Өйткені анамыз ертеректе оқыды, бірақ көрдік қой соны. Анамыздың әкесі нағашы атам болды. Мен сол қолымда өстім де, сол кісі намаз оқитын, әлі есімде бар, азан айтатын да сол кісі. Сол нағашы атамның да көп септігі тиді де, әлі есімде бар да, намаз оқиды. Осы Аллаху әкбар, Аллаху әкбар деп дауыстап айтатын. Мен өзі үлкен баласымын, қазір Құдайға шүкір. Менің өзімнен 15 шөбере көріп отыр бұл кісі. Әлхамдулилла дейміз. Енді менің бала шағаларым өзінің анасын қандай сезінсе, менің анамды сондай сезінеді. Бәрі дінде Құдайға шүкір. Ананың қарызынан бәрі құтылмаймыз ғой дегенмен өмір бойы құрмет көрсетіп өтсек, ол біздің парызымыз, дұрыс айтасыз. Енді сіз атадан, әкеден, анадан алған қасиеттерді қазір өміріңізге, пайдаңызға жаратып жатырсыз. Енді өз ұл-қыздарыңызға
Не көрсетіп жатырсыз үйде? Не істейсіз үйде? Ну, шариатта енді мынандай екен. Қызды дейді, ұзатып жібергеннен кейін сізден кетті, ойға жетті, ол кісіге аманат дейді. Бір уағызда айтады, немерелеріңді сағынып, қызым, немерелерді сағынып келіп кетті деп айта алмайсың дейді. Ояқта егесі бар дейді. Күйеу балаңызға қызған дедесіз дейді. Күйеу бала, немерелерді сағынып келіп кетсеңдер болмай ма деген кезде күйеу балаңыз. Уақытымыз болмай жатыр, бір уақыт болғанда барамыз десе, мақұл деп қойыңыз керек дейді. Өйткені егесі бөлек. Егесі бөлек. Мен қыздарға сөйтіп тәрбиелеймін. Балаларды сөйтіп тәрбиелеп жатыр оларды. Құда қалса, есін жинасын, медресеге апарып тастаймын деп жатыр. Ол сөздің бәрі жақсы сөз, да? Бірақ өз баласына жауап береді ғой. Енді біздің атамыз агроном болған дейді. Сіз де диқаншылықтан, шаруашылықтан алыс емес шығарсыз. Бір кісілер айтады да, бір осы диқаншылық туралы айтсам, сіз анадан сұрасаңыз, мынадан сұрасаңыз дейді. Мен не қалам сұрап деймін, менің әкем агроном болған деймін, заслуженный агроном деймін бөлі. Сонымен ұрпағым болып, бала жағасын деймін, сендер мен сұрамдар деймін. Қолыңыздан келді. Әлхамдулла деймін, мен сонда Құдай бұл кісілерге сонда берген, мен қолымнан келмейтін нәрсе жоқ шығар деп өзім ойлаймын. Бәрі келеді қолымнан. Любой нәрсе келеді, мен себетті істей беремін, агротта істей беремін, техниканда істей беремін. Құдайға шүкір деймін, тамды соға беремін. Көлікті де жөндей беремін. Көлікті жөндей беремін. Иномаркамды ашып жөндей беремін, мысал деген. Әлхамдулла деймін. Енді диқаншылық жылда егеміз ғой. Бірақ енді біздің мақсат мынандай ғой. Байып жұртқа көріну емес, байып сауапсыз істеуде. Өйткені дүние бізге временный пайдасы бар, да? Өйткені мынау имам ағзам Әбу Ханифаның бір несін айтып кетейін, айтып болмасын. Шәкірттеріне сабақ беріп жатыр екен, бір кісі келіп, сіздің караваныңызды тонады деп айтты дейді. Бітеп тұрды, әлхамдулла деп айтты дейді. Сабақ бере береді дейді. Біраздан кейін келіп, біраз уақыт өткеннен келді. Кешіріңіз, сіз кімсіз деген караван басқа екен дейді. Бітеп тұрды, әлхамдулла деп айтты дейді. Сабақ біткеннен кейін шәкірттер сұрамай ма? Бәленше кісі келгенде әлхамдулла дедіңіз, кейін қалып, тағы айтқан кезде тағы айттыңыз дейді. Сонда жауабы ғой. Мен жүрегімді тыңдадым дейді да, караванды ұрлады дегенде жүректі тыңдадым, жүрегім бүлк етпеді дейді да, әлхамдулла деп айттым дейді да. Кейін сіздікі емес екен, сіздікі аман екен дегенде де жүрегім тыңдадым, әлхамдулла деп айттым дейді да. Дүниеге деген махаббат жоғары емес та. Енді мен де өзім бала шағама да айтамын да, ше дүние үшін ұрыспаңдар. Дүние келді ма, сауапсыз істейік. Құдайға шүкір, сауапсыз өте шексіз көп та. Алла разы болсын аға, шаңырағыңызға тек жақсылықпен келейік. Мен оқу бітіріп келіп осы шаңыраққа 20 жасымда тұрмысқа шықтым. Апамның қолына. Апам өз анамдай болды, тәрбиеледі. Содан жұмыс істеп 35 жыл пенсияға шықтым. 5 бала босандым, 3 бала, 2 қыз. Екі қыз тұрмыста, екі бала үйленді, келін бар. Бір бала бойдақ енді, біреуін үйлендірсе, Құда қаласа. Ешқандай ұрыспайды, келіндердің бәріне тәрбиесін беріп, қыздарға тәрбиесін беріп, барсақ ешқандай анау мынау деп ұрысқан емес. Ұрыспайды, үйретеді, білмегенімізді үйретіп бәрін, апамның тәрбиесін алып, екі келінге де соны үйретіп жатырмыз. Апам 85-ге келсе де намазын оқып, ауылдың бәріне үлгілі, апамды бәрі сыйлайды. Сол апам сияқты бізде өсіп өнсек, апам сияқты болып жаңағы тәрбие берсек балдарға, келіндерге жақсысын айтып, үлгісін көрсетіп, сөйтіп отырады, көрпесін тігіп, қарап отырмайды ғой үйде. 85-ге келсе де тірлігін істеп, Құдай бізге апамның жасын беріп, Құда қаласа апамның жолын беріп, апам сияқты болып өсіп өнсек, Құда қаласа дені сау болсын, немере шөбере шөпшектерін көре берсін, апам дені сау болсын. Осы апамның арқасында осы берекелі шаңырақ болып, бәріміздің басымыз бірігіп, үйіп, үй берекелі шаңырақ болып отырмыз.
Міне, құрметті ағайын, біз бүгін Шыл Мырза әулетімен танысып шықтық. Әр отбасы берекесін иманнан іздесе адаспайтынына көзіміз жетті. Әр қазақтың отбасы осындай берекелі болсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.